Тәуелсіздік мерекесін ұлықтау басталып кетті. Алматы қаласының көлік холдингі Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің келе жатқан мерекемен құттықтап, оңай көлік картасын сыйға тарту етті. Көлік картасының алғашқы иегері Ұлы Отан соғысының ардагері Қалан Нұрдәулетов. Тегін картадан бөлек азық-түлік себеті де тарту етілді. Мамандар алдағы уақытта осы шараны жалғастырмақ. Айта кетсек, соңғы есеп бойынша Алматының 92 мың зейнеткері оңай әлеуметтік көлік картасын алып үлгерген. Ұлы Отан соғысына қатысқан 758 қарттарымыз бар. Солардың барлықтарына үйлеріне жеткізіп, осы қала әкімінің тапсырмасымен біз транспорт холдингімен бірігіп, әр біздің ардагерге жеткізуге тырысамыз. Осы 2-3 күннің ішінде осы жұмыс басталып аяқталады.